Selam dostlar, şimdi Minecraft. Bugün biz kavunda mutlatın savaşlarını bulamız. Tık savaşın kit kat biletini al. Anasını tak nominiyim. Misini mutlusundan kurtayım mı? Bugün biz burada не психологически там. Nasıl? Так, блин. Не салам dedim. Kas vuracak dedim. Точно казак потиміз. Точно Питон. Mıktısın sen. Tak. Bir sağ bilmiyorum. Beni yunus bu. Так, тоже. Максимум трудно заходит. Он не трудно заходит. Разумно, вот беспокойно.
болды. Мұнара дайын. Қарт біз. Енді мен сендерге мықты бір нәрсені көрсетемін. Бір мықты машина. Еді үш. Ема. Вот это машина. Мен кішкене прокатқа жүрмін сол машинаны. Мынаны қараңдар, енді үш есе мықты машина. Төрт есе. Енді бронепоезд дегенін көрсетемін.